Өткен жылы қаладан Шалғайдағы 14 шағын аудан мен елді мекенге базалық станса орнатылып, 136 мыңға жуық қала тұрғыны сапалы интернетпен қамтылды. Одан бөлек жеке инвестор қаражаты есебінен 10 елді мекенге талшықты оптика желісі жүргізіліп, 100 мыңға жуық қала тұрғынына сапалы интернетке қосылуға мүмкіндік жасалды. Цифрландыру саласындағы осы және өзге де жаңашылдықтар туралы баспасөз мәслихатында айтылды. Қоғамдық орындарды тегін Wi-Fi желісімен қамту бойынша 2021 жылы 30 тегін Wi-Fi іске қосылды. Ал ағымдағы жылы қала аумағындағы қоғамдық орындарды 100% Wi-Fi нүктелерімен қамту мақсатында 9 қоғамдық орынға 25 дана Wi-Fi құрылғысы орнатылатын болады. Қазіргі таңда мобильді байланыс операторлары мен интернет сапасы төмен 11 елді мекеннің координатасы келісіліп, жер телімдерін анықтау жұмыстары жүргізілуде. Бұйыртса 106 мыңға жуық қала тұрғыны сапалы мобильді интернетпен қамтылмақ. Ақниет, Қызылжар, Мәртөбе, Достық, Тәуелсіздікке 20 жыл, Жаңа Талап, Азат, Тұран, Асар, Құрсай, Агроферма жағы. Осы 11 елді мекенге біз базалық станция қойсақ, осы 11 елді мекеннің 75 мың тұрғынын қамтып, қамту, мобильдік интернет қамту жоспарын, планын 95%-ға шеу жеткізу жоспарланып отыр. Ал саябақтар мен қоғамдық орындардағы ақылды күнбағыс ақпараттық танымдық жүйесінің жұмысы жүйеге түспеді. Ұрынарға қаратаппай жүрген бұзақылар бұзып кетіп, су қолдылар ұрлап кетуді әдетке айналдырған. Бойды қолды жетпейтін жерге осын қойып қойдық та. Сол үшін енді бұл енді ақылды күнбағыс істелгеннен кейін біз енді биыл неге істемей жатыр мен білемін, оны біз әлі мынау обслуживанияға әлі келісім шартқа тұрған жоқпыз. Биыл енді тұрамыз, оның бәрі жөнделінеді. Просто мынау қаңтар оқиғасынан кейін біз қазір оны неғып де жатқан жоқпыз, қазір білмейміз де не болған. Бір ревизия жасап, негізі 30 ақылды күнбағыс бар қалада, соның бәрін анықтап, қай жері бұзылды, қай жері жасалынды, осының барлығын енді биыл жөндейтін боламыз. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында 2021 жылы қала аумағында 3177 бейне бақылау камералары орнатылса, 2022 жылы қосымша 1000 бейне бақылау камералары қойылмақ. Қаламызда 2023 жылға дейін жаңа 2 заманауи бағдарламалау мектебін ашу жоспарда бар. Қазіргі таңда қалада 7 кәсіби мектепте 9 бен 20 жас аралығындағы 320 оқушы білім алуда. Гүлмира Оңласбекова, Талғат Елеубеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.